Армасыңдар балақайлар, ертегілер әлеміне қош келдіңдер. Бүгін сендердің назарларыңа қызықты, әрі шытырман оқиғаларға толы ертегілерді оқып беретін боламыз. Ендеше, зейін қойып, тыңдай қойыңдар, достар. Қазақ халық ертегісі «Ақыл, ғылым, бақыт». Ақыл, ғылым, бақыт үшеуі бір-бірінен артықшылығын салыстырып, таласып, сарапқа түсіпті. Сарапшылар оларға өз шешімдерін айтыпты. Бірінші бақытқа: «Сен тұрақсыз, опасызсың. Орныңды таппай қонасың. Қонғаныңды ісіндесің, тасытасың. Ақырында оны бір күні лақтырып тастап кетесің. Ақылмен байланыс, сонда көп жасайсың», депті. Екінші ғылымға: «Дүниеде сенен күшті нәрсе жоқ. Қаратасты қайнатасың, дүние жүзін жайнатасың, сақауды сайратасың. Жоқтан бар, бардан жоқ жасайсың. Бірақ бар ғаламды өзіңе бағындырғың келеді. Бағынбағанды демде әлек қыласың. Түзеу де, бұзу да сенен шығады. Ақылмен байланыс, сонда абыроймен ұзақ жасайсың», депті. Үшінші ақылға: «Дүниеде адамзатқа сенен артық дос жоқ. Бірақ ашу үстіңе кіріп келгенде, орныңды беріп шығасың да кетесің. Ашу бүлдіріп-бүлдіріп кеткен соң кіресің де, ашудың бүлдіргенін оңдайсың. Әуелден орныңнан тұрмай отырсаң, ашу сенің үстіңе кірмеген болар еді. Барыңдар, ақыл, сен адам бол. Ғылым, сен ат бол. Бақыт, сен қамшы бол. Үшеуің біріксең, ешбір мұң мұқтаждарың болмайды», депті. Олар осы сөзге құлақ тұрып, өмірде бірге болуға уәделесіпті.